алмаймын, Алла қарсы соғыс ашпаймын, Алла уәде берді. Мен ол ақшаларды пайдалансам екен, онда мен берер едім. Мен пайдаланбасам қалай берем? Ол әділ деп ойласа, аулар дүние алғанда, машина үй алғанда, оларға халалда бізге харам екен, сатсын дүниелер. Жағдай жоқ болса екен, мұқтаж болса екен, онда біз түсінер едік. Құрсын Алла тапсыр. Үйлері бар, жоқ емес. Екеуі де алды пайдаланды. Біздің арқамызда пайда көрді, оған куәміз. Бәріз ерекше баламызды тастым. Міне, таңертеңнен бері өзеннен келдім мен түнгі төртте. Бисмилләлі жолға шықтым, рисковать етсем де екі инвалид баламды алып. Енді міне бәрі алып отырмын. Әлі апарған жоқ, қазір температура 40 болып тұр. Надо будет таксимен барып, қазір мен ауырып жатқан баламды әкелем. Ол астып кетсе, суындырып кетсе, кім кінәлі? Неге мына тергеуші бар, полиция қызметкерлері, прокуратура неге жұмыс жасамайды? Мен өзенге де жаздым, ақтау жат. Сонда Қазақстан сатыла ма? Судья, сот, бәрі сатыла ма? Сонда қазақ қарапайым халықтың жағдайын кім ойлайды? Кім бізге көмектеседі сонда? Әділдік қайда бұл жерде? Неге дүниелерді сатып адамдардың зар жылап жүрген адамдардың ақшасын берейік? Біз өз ақшамызды сұрап тұрмыз. Басқа ешқандай ақша сұрап тұрған жоқ. Мына халайық 300 адам жартысы далада тұр, келе алмай жатқандары, больницада жатқандары бар, білмейтіндері, баспанасын сатып салғандары, машинасын сатып салғандары бар. Бәрі мына жерде өз ақшаларын сұрап жүр. Маржа паржа деп тұрған жоқпыз бұл жерде. Бізге көмектесуіңізді сұраймын, осыған шара қолдануыңызды сұраймын.